Ертіс пен Еділдің, Арқа мен Алатаудың арасын жалғаған ұлан ғайыр атырап. Батырлар рухы мен көшпенділер өркениетін сақтаған, даналық пен даралықты дәріптеген қасиетті топырақ. Одан бері неше заман өтті, дәуірлер алмасты. Алайда болмысымыз бен құндылықтарымыз өзгермеді. Біз тек жаңа келбетке ендік. Тұтастықты сақтаудың жаңа деңгейін қалыптастырдық. Туған жерге деген сүйіспеншіліктің сабақтастығын жалғадық. Бейбітшілік пен еркіндіктің бағасын сезіндік. Бұл бізге уақыт аманаттаған жауапкершілік. Мен елімді сүйем. Өзен шайы бұлтамайды, қандалады, қара жерге шөліғанға сенсін ау, қанмен жаста әлі шөлі қанбаған. Сұрап алып, сұрқы еткен айдымды азаттыққа арпаласқан байдың болды. Құрмет саған жер тосан мұздақтар. Өшпейтін жүр аларға ойған жүр. Қазақстаным, тәуелсіз Қазақстаным, ақ қанатты көрдім мен ғажап ұшқаным. Көрдім мен сенің мөлдір айдындарыңды, Алатау, Алтай, Қаратау айдындарыңды. Ұлытауыңды көрдім мен Шыңғыстауыңды, Абайдың жыр оқылған мың қыстауыңды. Өлкенді қазір кең дала иесі болмаған, Жамбылдың қызыл жолбарыс киесі болдаған. Махамбет сөзі лаулаған қара ойын көрдім, Мағжанның өзі лаулаған дара ойын көрдім. Мұстафа, Халел, Жақып пен Әлімхандарын, Жақып, Ахмет, Жүсіпбек Әлихандарын, бауырына қайта оралды өз арыстарым, Қазақстаным, тәуелсіз Қазақстаным. Көне ғасырлар сырашты гүлге де оранды, бірақ жетті күлтегім білге қағанын. Рухсыз жүрек түреді жұтап таласы, қайда жаңғарды отырар кітапханасы.
сол жылдары талай қазақ күресі, азап шегіп талай қазақ күресі. Ülkemizге atalardың ерлігі, ұлағатты өнегелі еңбегі, тәуелсіздік туын ұстап жоғары бүгінгі ұрпақ болар едім ендік. Мәңгілеме үніңді асқардалам, қайран жүрек неден де жасқанбаған. Қасиетін қалқалап қанатына, қасіретің көтерген қасқалдаған. Желді 90 қараулы күн, жұдырықта жүректің жанарым ол. Көкіректе сыздаған із қалады, кім қайтарар жандағы жара күні. 86 дәуірдің дүрбелеңмен дүр шындық түргеледі. Бастау алған баянды болашаққа, баспалдақтар қалдырған дерегі. Жауыздықтан шек бар ма келмегінде, желкен сенің желге апат көнбедің бе. Пейіш нұрдан жаралып мен сол уақыт, періште моммен сезіндім жүрегімде. Ұлан етмек зауалға, қарғыс айтып қасықталы зауалға, айналып жүр қазақтың кең аспанын, ұлы ерліктің симашыры қағазға. Ей намыстың найзағайдай ұлдары, қызыл тілін қылыш еткен қыздары, қанды тарих қылшиып тұр мәңгіге, жанарында 90-ның ызғары. Не көрдің сен қара жұлдыз, қараспан, қан жұттың ба сенде қайсар Қазақтан. Өрімдей қыз емес ерлік жыры боп, саған қарай рухы ұшып баратқан. Жер бетінде жеңіс алған елестер, есіл бабам ерлік қылған елесі. Желтоқсанда қайта шауып басыңа, буырқанға бабам қаны емес пе? Оу, мені кім дейсің? Қас алдымда, қас жауымның қаңқасы, қос қолында қоландының балтасы. Азығыма ағамның балтасы, азуыма найза таудың жаңқасы. Қонысыма көз қызартқан қалмақтың қанжығыма, басым берді қаншама, тұлпарымның тұяғымен сызылған қазақтың бай даласының картасы. Тәуелсіздік халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздік еліміздің жақтандысы, тәуелсіздік ұлтымыздың азаттығы, тәуелсіздік жеріміздің ғажаптығы. Тәуелсіздікке 30 жыл толды ғой, өтегенің бостандықтың жолы ғой. Әрбір адам еркіндігін біледі ғой, оны қорғап қасиет деп жүреді ғой. Қиындықпен келген бізге осы тәуелсіздік, қорғайықшы еркіндікті біз мәңгілік. Тәуелсіз өмір сүре білейік, бостандықты мәңгі сақтап жүрейік. Ләззат Асанова, Ербол Сыпатаев, Сәбира, тағы басқалары қазақ жастары желтоқсан оқиғасы кезінде қайсарлық пен ерлік көрсетіп құрбан болды. 1 минут үнсіздікпен желтоқсан құрбандарын еске алайық. Алматы гарнизон жауынгерлік дайындыққа келтіріп, көп күшпен алаңдағы жастарды қоршап алды. Алматыға әр аймақтардан әскердің арнайы бөлімдері жіберілді. Өз елінің тәуелсіздігін талап етіп шеруге шыққан жастарға бұзақылар, ұлтшылдар, нашақорлар деген кінә тағылды.